Үйде отырып, яғни үйден шықпай ақ күніне 20-30 мың теңге табыс табуға болады. Бұған жасанды интеллект кереметтей мүмкіндіктер сыйлауда. Мысалы, қазір жасанды интеллектте ChatGPT-ді білесіздер. Сол ChatGPT-дің ішінде агент мод деген жаңа версия шықты. Ол сіздің жеке қызметшіңіз, яғни сіз қандай тапсырма бересіз, соны керемет деңгейде орындап береді. Мысалы, сіз ол арқылы сайт жасап табыс тапсаңыз болады. Мысалы, осы жерде мен тапсырма бергем: маған сайт жасап бер, бір беттік таплинк сияқты, Асылжан Қалмен, астында Инстаграм, Тиктоктарым тұратын болсын деп. И маған жасап берген сайтын қараңыздар. Мына астыңғы жағына түссем, мінекей, сілтемесін жіберді. Ол мынандай сайт, мінекей, дәл осындай беттік. Бұны мен кез келген жерге қойып қойсам болады. Мысалы, Инстаграм үстін бассам, автоматом Инстаграмға өтіп кетеді, Тиктокты бассам, Тиктокқа өтіп кетеді деген сияқты. Мінекей, жоғары жақтағы Инстаграмға кіріп жатыр. Дәл осы сияқты мынау Тиктокты бассаң, Тиктокқа өтеді. Дәл осындай сайттарды жасап беру арқылы интернетте вакансиялар өте көп. Айлық вакансиялар, айына 300-600 мың теңгеден басталатын неше түрлі вакансиялар бар немесе бір реттік жұмыстар, мысалы, бір сайтты жасап беру 10-15 мың теңге деген сияқты. Сондай жұмыстарды жасасаңыздар болады. Мінекей, үйде отырып табыс табу деген дәл осындай жұмыстар.